Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, кітапхана оқырмандары. Бүгінгі біздің ақпараттық сағатымыз шабыттандырушы шипалы жан атты тақырыпта өткелі отыр. Бүгін біз сіздерге осы кітапханамызға келіп кітап қорын толықтырып жатқан мотивациялық кітаптарды шолу жасағалы отырмыз. Бұл жерде бізге кітапхана қорына Киясакидің, Қара Жігітованың, сонымен қатар Луиза Хейдің, Карнеги, Давлатовтың кітаптары осы кітап қорымызды толықтырып жатыр. Солардың ішінде бүгінгі ең тоқталайын деп отырған тақырыбымыз бұл шабыттандырушы шипалы жан, бұл Луиза Хейдің кітаптарына арналады. Луиза Хей америкалық жазушы, психолог, өз-өзіне көмектесу қозғалысының негізін салушы. Оның кітаптары өз оқырмандарын жігерлендіріп, арманды мақсатқа айналдыруға көмектесті. Луиза Хей 1926 жылы 8 қазанда Лос-Анджелес қаласында дүниеге келген. Анасы кір жуушы болып жұмыс істеген. Луиза ата-ана мейіріміне бөленбей өседі. Болашақ жазушының балалық шағы бұл кедейлік пен қиыншылықта өтеді. 5 жасында көршісі оған зорлық көрсетеді. Луиза бұл оқиғаны еш уақытта ұмытпайтынын айтқан. Көршісі 15 жылға сотталғанымен, ол қайтып келіп, кек қайтарады деген оймен өмір сүреді. Бала Луизаның өз-өзіне деген сенімі сөне бастайды. 4-ші сынып оқып жүргенінде мектепте үлкен кеш өтеді. Мұнда өзге сыныптастардың ата-аналары түрлі тәттілер мен торт алып келеді. Бұған дейін ол мұндай тәттілерді жеп көрмеген еді. Кезек Луизаға келгенде торт бітіп қалады. Жазушының айтуы бойынша, өзіне деген сенімсіздік оны кезектің соңына алып барған. Бұл оймен ол бірнеше жыл күреседі. Луиза Хей Нью-Йорк қаласында даяшы, күтуші, сатушы болып жұмыс істейді. Кейін Луиза сән әлеміне аяқ басады. Осылайша ол миллионер Эндрю Хейдің көзіне түседі. Олар үйленген соң әлемді аралап саяхат жасайды. Луиза белгілі модельге айналады. Қанша жақсы өмір сүргенімен, өзінің толығымен қалыптаспағандығы жайлы ой кетпей қояды. Бұл Хейдің рухани ізденіске түспейінше жалғаса береді. 14 жылдық ортақ өмірден кейін Луизаның күйеуі басқа әйел алатынын айтады. Мұның себебі баланың болмауы еді. Жазушы ұзақ уақытын қиналумен өткізеді. Бір күні ол балгерге де барады. Балгер оның өмірін болмашы оқиға өзгертетінін болжап айтады. Луиза діни ғылым ғибадатханасының қызметкерлері кездесуіне байқамай тап болады. Айтылған нәрселерді дұрыс түсінбегенімен дәрісті мұқият тыңдайды. Болашақ жазушының қызығушылығы артып сабақтарға қатыса бастайды. Осылайша орта білімі жоқ Луиза студент атанады. 3 жылдық оқуды бітірген соң көмек керек жандарға кеңес береді. Бұл оның кішкентай болса да жеңісі еді. Ішкі жан дүниесінде өзгерістер орын алғанын өзі де сезеді. Луиза бұдан кейін пасторлар дайындайтын колледжге оқуға түседі. Мұнда ол күні-түні оқумен айналысады. Хей түрлі кездесулерге қатысып, адамдарға кеңес беруді жалғастыра береді. Оның алғашқы кітабы «Өз тәніңді емде» деген атаумен жарық көрді. Бірде дәрігерлер жазушыда ісіктің бар екенін анықтайды. Алайда ол операция жасатуға келісім бермейді. Аурумен өзі күрескенді жөн көреді. Психологтармен кеңесіп, қатаң түрде диета ұстайды. Түрлі кітаптарды оқиды. 6 айдан кейін дәрігерлер ісіктің жойылып кеткендігін айтады. Бұдан кейін оның «Өз тәніңді қалай емдеу керек» деген шағын брошюрасы жарық көреді. Луиза Хей өз кітаптарында өз-өзін сендірудің түрлі эмоциялық мәселелерге алып келетінін жазады. Ал арнайы әдістер арқылы өмірді өзгертуге болады дейді. Оның «Өз өміріңді емдей аласың» атты кітабы 1984 жылдың ең көп сатылатын кітабы атанады. Луиза Хейдің кітаптары психосоматика ауруларына, күнделікті позитивті ойлардың пайдасы мен денсаулықтың аффирмациясына арналған. Назарларыңызға рахмет.